Облыстық тілдерді дамыту басқармасы мемлекеттік тіл және бақ байқауының қорытындысын жариялап жеңімпаздарды марапаттады. Қатысушы тілшілер өз еңбектерін алдын ала ұйымдастырушыларға электронды түрде жолдаған. Әділ қазылар сайланып, лайықты жұмысты таңдаған. Қорытындысында үздік телерепортаж номинациясын муниципалдық арнаның тілшісі Кристина Горбаченко жеңіп алды. Ал бірнеше мақаланы бірден жолдаған аудандық Тайынша Таңы газетінің директоры Гүл Нұралина тіл жанашыры аталымында топ жарды. Студенттер мен оқушылар арасында ұйымдастырылған шығармалар байқауының жеңімпаздары да осы жерде марапатталды. 40-тан астам ол қыз шырайлы аты елімнің қасиетінде жерімнің деген тақырыпқа қалам тербеген. Оқушылар арасында Ғабит Мүсірепов аудандағы Айқын Нұрмақов атындағы Шұқыр көлі орта мектебінің 7-ші сынып оқушысы Жанерке Женісова 1-ші орынды иемденді. Ал студенттердің ішінен Жәдел Қизатов атындағы Есіл ауыл шаруашылық колледжінің 1-ші курс студенті Әсет Шыңғысов топ жарды. Қатысушылардың барлығы да бағалы сыйлықтармен марапатталды. Баспа бетінде жарияланған 10 шақты мақала байқауға келіп түскен, сондай ақ біз өзіміз тілге қатысты жарияланған сайттарда жарияланған мақалаларға шолу жасадық. Олардың нелеріне жіберген нелері бойынша, мәліметтері бойынша сол мақаларды анықтап шықтық. Және осы мақалардың ішінен тілге мемлекеттің дамуына өзекті деп саналған бір мақалаға тіл жанашыры номинациясын бердік.